сразу өткені ол мысалы мен бардым бір екі үлкен молдаларға мен жасым уже келіп жатыр 40-та не істеймін әлі оны эгоистік сезім барым махаббат қана ана қызды өлдім ғашық болдым деген жоқ бауыран жоқ асықпаңыз сізге әлі махаббат қонбаған дейді міндетті түрде ол махаббат келеді пәленше айт деген деп үйленуге болмайды дейді өйткені сіз ертең біреудің семьясын құртасыз дейді өзіңіздің жанұяңызды құртасыз әлі келеді сіз әлі сіз балалық неңіз бар дейді бірақ мен өзім ойлаймын мен бірам 40-қа келдім ойбай ондай менде жоқ әлі мен әлі let's go деп сондай білмеймін енді өзіңіз отбасылы болып бала сүйгім келеді ау бір шаңырақ көтерейін қасымда келіншегім жүрсін әрине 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 ондай қайғы мен қуанышты бөлісетін бір жарым болса екен еркелететін сіз еркелейтін дейтіндей бір болатын шығар ондай бір әрине міндетті түрде әр еркектің өзінің сонда болады ғой үйдің шам шырағын жағып отыратын мысалы біз енді әртіс болған соң біз үйде көп отырмаймыз то анда то мында өзім мысалы кеше жақында ғана келдім гастрольден соны қалай үйленесің уақыт жоқ деген сияқты ғой бірақ дегенмен сол менің жанымды түсінетін менің кәсібімді түсінетін бір жақсы қыз болса әрине кәсібіңіз енді гастрольдік сапарлар біз азынан кешке шейін енді жұмыста боламыз сосын барып біз табан астында бауыржан мен қазір өзім военный ансамбльде жұмыс істеген соң бізде білесіздер ғой бір сағат бұрын бауыржан дайындал осындай кезде ұшасың дейді болды оны айтпайсың ойбай мен ертең барайыншы деп айта алмайсың да кетіп қаласың соны түсіне білетін адам болса оны бірақ көбісі түсінбейді қыздар мен военный сол жақта былай былай жүрген бір енді сүйкімді қыздар бар шығар деп ойлаймын формадағы иә формадағы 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 бірге тұрып кете беретін иә айтады ғой бір үйге жетеді екі жұлдыз жетеді бір үйде екі военный болмас әнші болмай ақ қойсын сол саладан дегендей енді білмейміз ғой білесіз ғой біздің әртістердің мысалы біздің мінезіміз кішкене жұмсақтау болады да бізге андай қатал ұрысып алатын адам керек емес бізді алдап сылдап қояды ой жаным ой құл бәке отағасы деп сондай адам керек та бізге жалпы талабыңыз қандай қандай мен талабым білмеймін ба ойландыңыз ба иә әрине мен айтатынмын осыдан 4-5 жыл бұрын ойбай менің қасымда 1,85 м модельный внешность айтатынмын ше жүретін деп қазір ондай мүлдем айырылдым маған қазір менің жағдайымды түсінетін мен жоқ кезде үйде туысқандарымды қарсы алатын мен жоқтығын білдірбейтін адам керек қарапайым болды яғни былай түсінсек уақыт өткен сайын адамның талаптары да өзгеріп отырады яғни бір 25-тегі талаптар мен 30-дағы талаптар 40-тағы талаптар қалай ойлайсыз жылдан жылға талаптарыңыз азайып бара жатыр ма күшейіп бара жатыр ма талаптарым ба сол қалды қалай қарапайымдылық болды мен түсінетін басқа ештеңе керек емес ана әдемі ойбай красавец ондай керек емес маған жоқ бұрын солай еді қазір уже бойы ұзын емес орташа қыздарда сүйкімді қыздар болады бәке неге бойы 1,80 м дейсіз иә енді ол жасы шақ болды ғой біз енді иә қазақтың көп қыздарының бойы орташа 1,65 м болады иә қатты бір иә сол бір шамада болады деп болмаса да болады деп жатыр ғой иә болмаса да болады деп жатыр көп қыздармен жүрдім да негізінде ше менің мінезім сонда ма мен кішкене қалжың қой адаммын да қалжыңбас адаммын сол жүрген қыздарым соңында менің досым болып кетеді немесе менің жақыным болып кетеді бауыр басып кетемін да андай қыз бен жігіт деген бітеді да досқа айналып кетеді сондай да и олар мені көп андай неге бағаламайды айтады бауыржан сен серьезный емессің дейді маған ше бауыржан мырза бауыржан мырза мына нәрсені көрмедіңіз бе ұнаттыңыз бір жаман емес ақыл есі бәрі келіскен сүйкімді жар болады ау ана болады ау әйел болады ау деген қызға бір екі аптаның ішінде бір үйленуді бір жоспарлап жіберіп қолына сақинаны тағып жіберіп достыққа жеткізбей иә достыққа жеткізбей жатып бірден ұсыныстар тастап жібермедіңіз ба иә ондай нәрселер де болды бірақ енді дегенмен де білесіз ғой қазір кішкене енді айтпай ақ қояйын көбісі деп қазір уже сұрай бастайды бәке не ғой үйің құтты болсын үй алыпсың деген кезде уже мен кішкене не болып қаламын андай ше ол бірден менің мысалы жағдайымды емес сол неге бірден сұрақ қояды да маған ше мен ой рахмет деймін болды уже не болып қаласың да как яғни бірден бір екі аптаның ішінде ұсыныс тастап көрмедіңіз жоқ ондай болған жоқ